штрафыңны уақытында түлесен тошылама. Юл юру қағыделерін бұзушыларға штрафының ертысын ғына түлі мүмкенлігі туа. Яңа елда түбән камалларыны тағы нендей яңылықлар күтем. Йорты ғасырлық шәрібіз. Ишілікле дүшенбіде түбән камының 50 еллығына әзірлік турында сілештілер. Мұхаммед пайғамбар турында нилер білесің? Тұрыштым әзірленерге, оқыдым китаплар. Үзек мәшітті біздің сүйікле пайғамбарыбыз викторины соуздым. НТР каналында яңалықлар тапшыруы студияда Раушния Сибатова. Хайырлы кеш! 2016 йылға аяқ бастық. Жұмға башланған іш хайырлы боладылар. Яңа йылына атнаның шул күні білен башлап жібердік. Мұны яқшыға юрық. Ғадетте яңа йыл өзі білен өзгәрішлер алып келен. Яңа законнар, қағиделер ғамәлге кірен. Толырақ Гүлие Ниғматуллина материалында. Яңа йылдан юл юру қағыделерін бұзушыларға штрафының ертысын ғына төлеу мүмкінлігі туа. Мұның үшін белгіленген сумыны 20 күн ішінде төлерге керек. Ташламалы бәйе 3 атна ішінде ғана ғамәлде бола. Тек ескермелер де бар. Әйтек машина білен истерік келіш идарай етушілер, тиешлі тезлікні 40 км сағатке арттырушылар, светофорның қызыл түсіне шығып кетушілер, қоршы яқпаласа бұлап харекет еткенлер, тіркелмеген транспорт шарасы білен идарай етушілер, шулай оқ транспорт халекетінде кішіге жеңілше, яки орташа тән жарақатлары ясаған машина етушілер тошламадан құлақ қағашақ. 500 сомлық штрафы болғандарда яңа тәрәпләр бойынша төлей алмай. Яңа йыл пенсионерлар үшін де яңалықлар алып келе. Дұрыс, бұл өзгер Ишлер бары 2016 йылның 1 январынан пенсияға шығушыларға қағылашақ. Пенсия индексациясы болашақ. 2016 йылының 1 февралінен. Ләкин индексация ішлемей тұрған пенсионерларға ғына қағыла. Бүгінгі күнде ішлеп пенсия алғандарының пенсиясы индексациясы болмайашақ. Яңа қағыделер бойынша, әгер қызмет ветеранының орташа айлық кірімі 20 мыңнан артығырақ екен, аңа айрым ташламалар қоралмайшақ. Шулай, юлда еру үшін беріле тұрған айлық социал дәулет ердәмі көлемі 280 сумына қоралған. Азырақ кірімлі пенсионерлар ісе, юлда еру үшін 427 сум дәулет ердәмі алашақ. Ана капиталы социал программасы ұзынайтылды тағын 2 йылға. 2018 йылының 31 декабрына хәтле була инде ул. Ана капиталы ұзайтылса да, аның көлемі өзгермей. Ул 2015 йылдағыша 453.026 сумны тәшкил итәшәк. 1 январдан аны инвалид балаларын реабилитациялауға да тотарға мүмкін болашақ. Күпләр күтіп алған тағын бір яңалық – жылылық үшін тариф бәясінің ұшсызлануы. 1 январға қазір біздің жылылық бәясі 1475 сумда 55 тиын тұрады. 1 январдан ол өзгерді түбенге таба 1438 сумға түшті қазір. Тұрақ коммунал қожалығы білен бәйлі оңай яңалықлар мұның біленгіне шекленмей. Бүгінгі күнге біздің келді постановление, жилищный кодекста изменение болып, инвалидларға, 1-2 группаларға, собственниклар, инвалид балалар болғанларға, аларға енді 50% түбенірек капремонтқа төлерге түбенірек болады. Тұрақ коммунал қызметлер үшін бұрышлары болғанлар үшін тәләпләр қатғилана. Кварплатыны вақытында түлемесең штраф. Бір ойдан артық түлемесең штраф көлемі әлләне зор түгіл, әмне 3 ой рәттен қалдырсаң, пенни көлемі шақты үске өрмәлі. 2016 жылда шулай ұқ балалар бақшасына түлеу орта. Бәйелер орташа 8%-қа көтеріләшек. Милік үшін салым суммасы да өзгере. Келесі жылда ол тұрақының кадастр бәйесінен шығып белгіленешек. Салым фатирларының 20, шәхси йұртларының 50 квадрат метр мейданларына солынмай. Қысқасы, өзгерішлер көп. Елінің хайырлы ұзуына, шынасығына қола. Гүлия Ниғматуллина, Ринат Харасов, НТР Яңалықтары. Узған яңа йыл каникулларына әйләніп қайтабыз. Яңғын сөндіру һәм полиция хезмәткәрләре өчен алар тыныш булмай. 31 яшлек Түбән Камалы тәрәзәдән сикерә. 10 көн эчендә юлларда 180 юл транспорт һәлакәте теркәлә. 6 кеше җитди зыян күрә. Махсус хезмәтләргә 2 тапкыр бомба куелган дигән хәбәр килеп ирешә. Фаҗига сәнәгать предприятиесендә дә теркәлә. 28 яшлек аппаратчик нефть продуктлары булган резервуарга килеп төшеп шунда ук үлә.
келді. Қазір текшерушілері оқиғаның нішкеліклерін ашықлайлар. Шәр жетекшілерінің бірінші ішілікілі дүшәмбілері Түбән Камының 50 еллығына бағышлана. 66 елінің 22 сентябрінде Түбән Камыға шәр статусы берілі. 50 ел ішінде ол 3 тапқыр Татарстан хам Россияның ең түзіклі шәрі есімін алайық бола. Шәр башлығы Айдар Метшин білдіруінше, бұйыл көп сонлы юбилей шоралары қоралған. Хам бір гіні ветеран бірінші түзуші иқтибарсыз қолырға тиеш түгіл. Түбән Камының Туфа Миңнолин есіміндегі Түбән Камы Татар Дәулет Драма Театры тамашашыларға көп санлы яңалықлар әзірлей. Тамашашылар спектакльләрні түнледі қорай алашақ. Шулайық театр жетекшілігі Туфа Миңнолин есіміндегі фестиваль ойыштыру тілегі біле яңып ері. Толырақ студия біз қунағы театрның директора, баш режиссера Рүстем Галиев сілер. Хайырлы кеш. Хайырлы кешләр, хайырлы кешләр, хөрмәтле тамашачылар, телевизор караучылар, Түбән Камылылар. Түбән Камы театры исеменнән барыгызга да ялкынлы кайнар сәлам тапшырабыз яңа еллар белән сезнең барыгызны да. Рәхмәт. Рустам абый, узган елда нинди нәтиҗәләр белән тәмамладыгыз да, яңа елга нинди ниятләр белән кердегез? Узган ел инде безнең артта калды, ул бик матур ел булып истә калды дип исәк тә була, чөнки бик матур безнең театрның яшәеше булды, бик матур спектакльләр чыгардык, тамашачылар белән очраштык, һәм бик зур республикабыз буенча һәм чит өлкәләрдә гастрольләрдә булдык. Менә әдәбият елын шулай бик матур гына тәмамладык. Инде менә яңа елга кердек. Инде яңа елның башыннан менә 7-8 көн буена үзебезнең театрыбызда, үзебезнең спектакльләребез белән кич белән зурлар өчен, әкендез инде балалар өчен спектакльләребезне уйнадык. Белүмчә әле ялда әйтергә өлгермәгәнсез, сез дә артистлар да тиздән гастрольләргә җыенасыз. Әйе, гастрольләр инде біздің бір қашанда тоқтап тұрмайлар. Біз қар вақытта да тәгәрмешінде деп әйтерге бола. Чөнки театрының іші аның гастроль, аның қар вақытта да тамашашылар күтіп тұра. Районлар бойынша, ауылар бойынша дәвам ете гастрольләр біз. Енді ең зұр гастрольләр біз Уфа шәкәрінде болашақ. Ол 11 февральден 19 февральға шақлы біздің Уфа Нур театры бинасында өзіміздің зұр гастрольләр біз өте. Анда біз алып барабыз 6 спектакль. Вот, менә шушылар белән без инде үзебезнең зур гастрольләребезне башлап җибәрәбез. Аннан инде килеп безнең яңа спектакль өстендә эшли башладык. Ул безнең данлыклы драматургыбыз Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» әсәре буенча куелачак. Бу спектакль «Квас канаты». Бу спектакльгә инде без күптән әзерләнәбез театрыбыз белән. Бу бик катлаулы әсәрләрнең берсе. Галия Бану белән «Сүнгән йолдызлар», алар менің өзімнің шәхсен ниндидер ішкі дүниямда енді көптен яши, мен аны нешіктір тұрмышқа ашыра алмайша тұра едім Сүнген Йылдызларына. Чөнки театрда ол шундай бір аның артисті, нәк шуңа тәңгәл келерлік артисті болырға тиеш. Қазір енді бізде анды кішілер бар, ол спектакльні қоярлық. Міне аны баштап жіберді, қайырлы сәләттә болсын. Рустам абый, тағы нинди спектакльләр қойырға жыйынасыз, нинди драматургларның иҗатына мөрәҗәгать итәргә телисез? Бүгінгі көнде біз міне Тукайыбыздың бит инде 130 еллык юбилейе, біз аңа багышлап Карурман аша шын әкияте барлыкка китергә җыенабыз. Аңа багышлап Тукайыбызга, бик Тукайыбызга багышлап, аннан соң инде безнең паспортлы Шүрәле дигән әсәре Аркай Зәйдулланың күптән планга кергән иде. Менә шушыны куярга әзерләнәбез. Аны да бу сезонда тормышка ашырбыз дип өмет итәбез. Аннарысын Нәбирә Гыймадинованың «Сихерче» дигән әсәре безнең репертуарыбызга кертелгән. Шушыны біз куярга җыенабыз. Аннарысын тагын иң зур яңалыгыбыз безнең Туфан Миңнулин фестивален барлыкка китерү Түбән Камыда. Бу фестивальдә катнашырга тиеш дөньяның иң зур матур театрлары. Әгәр дә ки барып чыкса, безнең шәһәребез бу әйберне кабул итсә, безнең республикабыз җитәкчелеге бу әйберләрнең барсына да ничек дип әйтик, матурлыгы үзләренең көчләрен куйсалар, бу фестиваль барлыкка килер. Һәм Түбән Камыда Туфан Миңнулин исемендәге «Вақыт тыңғырауы» исемле фестиваль барлыкка китерергә уйлыйбыз. Аннан соң тагын бер матурлык, без
ашырға өлебістіңгі спектакль. Чүнкі әзіргі біздің татарыбыздарының яшлары, мен біздің түбен қамыбызда бік шынды яшлар, бік көп театрға келесілері, келе шынды кешкі спектакльдер, қарыстылар, келе түнгі спектакль деп әтеміз яшлар. Яшлар үшін мақсус спектакльдер қойып, шушы театрыбыз ішінде нендейдір бір матурлық шынды түнгі спектакль деген әйбір барлыққа кетірге ойлаймыз. Ол неші аталыр білмейбіз, ләкен біз аны бүгін іштей баштадық, кім қадағына қойдық, біз енді мұны башқарып шығарбыз деп ойлаймыз. Рустам аға, хәм енді соңғы сұрауым, білемші әлі яқын арада сіз Мәзей шәһәрінен халық театрын қонаққа күтесіз, алар нендей спектакль белән кетерге жиналар? Бұл Төбе деген спектакль, мұнда ойнайлар профессионал актерлар. Фуат Зарипов деген актер, ол енді Әлмә театрында ұзақ жылдар пенсияға шыққан, ә біздің театрымызда істеді. Ол барлыққа кетерді бұл спектакльні, хәм бұл спектакль бізге қонаққа келе, Зәй шәһәрінен. Бұл менің тілегім еді, Зәй шәһәрінде нендейдір бір театр барлыққа кетіру. Фуат білемін, бұл турда біз бік ұзақлап сөйлестік, ол шындай бік болған малай, хәм Зәй шәһәрінде бірінші адымдарын аттырған театр, Тәубә деген спектакль білен келеді, біз аны аларын міне күтіп аламыз енді. Рустам аға, іштелікті әңгіме үшін бік зор рахмет. Сізге ижатыңызда зордан зор оңышлар тілеймін. Біз де сізге рахмет айтамыз біздің шақыруымыз үшін. Һәм әлбәттә енді бик зор рахметіміз біздің спектакльдерімізге йөрген тамашачыларға. Тамашачыларны тағын бір тапқыр яңа йыллар белән сізне өзебездің залларыбызда күтіп қалабыз. Театрыбыздың ішігі һәр вакытта да сізнең өчен ашык. Сізнең өчен біздің спектакльләребез. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Шәһәр һәм район балалары Мөхәммәт пәйғәмбәрнең тормышын белүдә көч сынаштылар. Шушы көннәрдә Түбән Каманың үзәк мәчетендә безнең сөекле пәйғәмбәребез исемле бәйге узды. Интеллектуаль бәйгедә катнашырга 100-гә якын бала килә. Араларында Түбән Кама гына түгел, Кама аланы һәм районыбыз авылларында яшәүчеләр дә бар. Бу көнне без Мөхәммәт аллаһу сәлләмнең сирасын, аның ничек яшәгәнен, қайда болғанларын, һәм ничек нинди авырлыклар күргәннәрен без бүген иншалла сөйләшәкбез. Ну, һәм бөтен кешегә дә беренче урын алырга телим. Тырыштым әзерләнергә, укыдым китаплар. Викторинада 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге кызлар һәм малайлар катнаша. Аларга Мөхәммәт пәйгамбәрнең тормышына бәйле сорауларга җавап бирергә туры килә. Пәйгамбәребезнең бу дөньяга тууы ул зур вакыйга булды. Ул бөтен галәмләргә рәхмәт буларак Аллаһы Тәгалә аны Рабиул әүвәл айында шушы җиргә тудырды. Аны балаларыбыз белергә тиеш. Аның сыйфатларын, аның тормышын, аның вакытында нинди хәлләр булды, нинди вакыйгалар булды, әти-әниләре кем булды. Катнашучыларны яшьләренә карап өч төркемдә бәйлиләр. Әйтергә кирәк, викторинага әзерлек йөзеннән шәһәребез һәм районыбызның кайбер мәчетләрендә махсус дәресләр оештырылган була. Җиңүчеләргә Татарстан Республикасының Диния нәзарәте һәм Түбән Каманың Җәмиғ мәчете ярдәмендә алынган бүләкләр тапшырыла. Бүгінгі менә шулар, исегезгә төшерәм, яңалыклар тапшыру эфирга 3 көннәрендә кичке 7-дә чыга. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 12 гыйнвар көне Түбән Камада аяз көн. Көндіз температура 23, түнле 26 градус салкын булыр дип көтелә. Атмосфера басымы 755 миллиметрын тәшкил итә. Аның чагыштырмача дымлыгы 70%. Җил көньяк көнбатыштан секундына 3 метрга кадәр.